Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі екінші сынып қазақ тілі сабағына қош келдіңдер. Поэзия минуты. Ана тілің біліп қой, еркіндігің, теңдігің. Ана тілің біліп қой, мақтанышың, елдігің. Ана тілің арың бол, ұятың боп тұр бетте. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Балалар, мына суреттерге назар аударайық. Қызыл алма, қаламды алма, ат. Балалар, бүгінгі біздің өтетін сабағымыздың тақырыбы қандай болмақ? Иә балалар, біздің сабағымыздың тақырыбы амоним дегеніміз не? Бүгінгі сабақта сөздің мағынасымен жұмыс істеуді, амоним сөздерді айыра білуді және оларды сөйлеуде қолдануды үйренесің. 17-ші жаттығуға назар аударайық. Әділеттің әкесі Әділ күн сайын ерте тұрып, денесін шынықтырады. Әділет, кел, бірге шынығайық, деді Әділ баласын шақырып. Мақұл әке, деп Әділет әкесіне ілесе жүгіріп жаттығу жасады. Шынықсаң, шымыр боласың, деді әкесі. Әке, сіз қандай күштісіз? Деп Әділеттің қарақаттай көзі жайнап кетті. Жүзі нұрланып, қуанып тұр. Балалар, бұл оқыған мәтінімізге тақырып ойластырып көрейікші қане. Мен бұл мәтінге таңғы жаттығу деген тақырып ойластырдым. Ал сенің тақырыбың қандай? Жаңа ақпарат. Дыбысталуы бірдей, білдіретін мағыналары әр басқа сөздер кездеседі. Алма, қара және тағы да басқа. Мұндай сөздерді амоним сөздер деп атайды. Мысалға, алма жеміс атауы, алма қимыл атауы, сен оны алма. Қара түс атауы, қара шаш. Қара қимыл атауы, тақтаға қара. Он 19-шы жаттығуға назар аударамыз. Түс, өкпе, ат, бас. Мен бүгін жақсы түс көрдім. Мына көйлектің түсі керемет екен. Ағаштан түс, құлайсың. Дәрігер Айдостың өкпесін таза екенін айтты. Арман Диасқа өкпеледі. Келесі жаттығу 20-шы жаттығу. Досың болса ер, соңынан қалма ер. Бұл жердегі балалар қызылмен берілген ер деген сөздер амоним сөздерге жатады. Бірінші жолдағы ер сөзі батыр, ержүрек мағынасын беріп тұрса, екінші жолдағы сөз ер дегеніміз қимыл атауы, яғни жүр деген мағынаны білдіріп тұр екен. Суреттегі зат атауларын екі мағынада қолданып, сөйлем құрап көріңдер. Бұл жерде берілгені бізге қой,
ат және құрт.